Бүгінгі таңда қоғамның алдында тұрған басты міндеттердің бірі балалар мен жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу. Кәмелетке толмағандар арасындағы қылмыстың өсуіне жол бермеу. Бұл қазіргі таңда көкейтесті мәселелердің біріне айналып отыр. Бүгін осы турасында жауапты мамандардың қатысуымен форум өтті. Бүгінде өрімдей жастардың қылмыс жасауы көз үйренген көрініске айналып, елді елең қылып отыр. Тәртібі қиын бала есейген сайын қылмыстың ауыр түрлерін жасауға бейімі арта беретінін ескерсек, бұл аса өткір мәселе екенін мойындауға мәжбүрміз. Ел болам десең, бесігіңді түзе демекші. Әрбір ата-ана өз баласының тәртібі мен тәрбиесіне мән беріп, бос уақыттарында немен айналысатынына қатаң бақылау жасаса, жасөспірімдер арасында құқық бұзушылық пен қылмыстың төмендеуіне септігін тигізетіндігі бүгінгі жиында кеңінен айтылды. Біріншіден осы балдардың тәрбиесін үйден, отбасы ошақтасынан басталатын ұмытпауымыз керек. Әрине, 13-тен ары қарай жаңағы переходной возраст дейміз. 15-тен ары қарай құрдасыңдай, досыңдай сырлас дейді. Осы жерде біздің кемшілігіміз бала өз бетімен компьютерде де, сайттарда не бір нәрселер бар. Сол уже ата-анадан таппаған әңгімені, ата-анадан таппаған сөзді, сыйластықты көшеден іздейді. Айта кетейік, жиынға өңірдегі жоғарғы оқу орындары мен колледждердің оқытушылары, сондай-ақ мектеп басшылары қатысып, балалардың тәрбиесіне байланысты нендей жұмыстар атқарып жатқанын ортаға салды. Қазіргі таңда 20 мыңнан астам студент біліп алып жатқан Тулати университетінде тәрбие жұмысының басым бағыттарының бірі ол студент жастар арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу болып табылады. Бүгінгі күні университеттің 2 институты мен 5 факультетінің 533 кураторы 769 академиялық топқа жетекшілік етіп, тәрбие жұмысының тұрақты түрде жүргізуде. Құқықтық мемлекет құрамыз деген заманда әрбір адам өз құқығын жете біліп, жалпы заң білімі саласынан мағлұмат алғаны дұрыс. Заңды аттамай, тура жолмен жүріп, еліне адал қызмет еткен азамат қана мұратына жетеді. Сондықтан заңды білу заман талабы екенін құқық қорғау қызметкерлері айтудан жалықпаймыз дейді. Нұрдәулет Асан, Аймырза Қалембаев, 77 News.